Павлодар облысында су тасқынына келген шығын есептеліп жатыр. Бүгіннен бастап арнайы комиссия бүлінген дүние мүлікті түгендеуге кірісті. Ресми ақпаратқа сүйенсек, Успен және Ақтоғай ауданы бойынша 18 үйді су басқан. Сонымен қатар Май ауданының орталығы Көктөбе ауылында да бірнеше үйге су кірген. Облыс аумағында қауіпті 10 учаске бақылауға алынған. Жедел штаб тәулік бойы жұмыс істеп жатыр. Жалпы жағдай тұрақты дейді мамандар. Көктөбе ауылының шеткөйлеріне су қырдан келген, биыл қар қалың түсті, оның үстіне күн күрт жылынды. Шамшынұр Нүсіпханның айтуынша жылда қора қопсыны басатын су биыл үйге кірді. Еденді ауыстырмай болмайды. Төрт баламен документ апартысып, қайтып келдім, қайтып келсем үй ортан бені су кіріп болды. Амал жоқ, сонан кейін әкімшілікке қайта звондадым, үйге су кіріп кетті. Ол кісілер енді шамасын келісінше сорды. Төрт күн сорды ғой негіз. Бүгін мінекі екі күн болды, кішкене жақсы, көзіміз ашылып әйтеу. Жергілікті әкімдік уақытша жатақханаға барып тұруға кеңес беріпті. Бірақ көпбалалы отбасы одан бас тартқан. Ал көршілері есігін жауып қалаға кетіпті. Аудан басшысы шығынның өтелетінін айтты. Мына жер бұрында жазық болған, қазіргі уақытта үй салынып жатыр. Өздеріңіз көріп жатсыз. Сол үйлер осы қарды ұстап қалды дейді. Ода мәселе бар. Яғни тұрғын үй емес, қосалқы жаңағы ғимараттарға кірген туралы бізге келді, біз көрдік. Жаңағы кейбіреулердің мысалы фундаменттері кішкене мына несі штукатуркасы түскен ондай жағдайлар болды. Біз яғни аудан бюджетінен оларды қалпына келтіруге жаңа 100 айлық есептік көрсеткішті қаражат бөлеміз. Судың беті Павлодар облысының солтүстігіне ауысып барады. Бүгінде 18 үй су ортасында қалды. Ақтоғай ауданының Шолақсор мен Жалаулы ауылдарында жағдай күрделі. Сброс воды у нас идет селектив. Сілетіп өзеніне қауіп көрші Ақмола облысынан келеді. Су қазір қалыпты мөлшерден артық босатылып жатыр. Тасқын судан тағы бірнеше аймаққа қауіп төнуі мүмкін. Тасқыннан келген залалды жоюға облыс 2 миллиард 800 миллион теңге қаржы бөлді. Арнайы комиссия шығын көлемін есептейді. Қала және аудан әкімдіктері зардап шеккен үйлердің тізімін жасап жатыр. Осы жұмыстардың қорытындысы бойынша барлық зардап шеккен отбасыларға арнайы көмек көрсетілетін болады. Оның ішінде бюджеттен тыс демеушілік қаражат есебінен де болады. Сонымен қатар су тасқынынан зардап шеккендердің барлығына міндетті түрде бір жолғы мемлекеттік көмек көрсетілетін болады. Қарғын судан зардап шеккен адамдар жергілікті әкімдікке хабарласып өтініш бере алады. Ал өңірде дауылды ескерту жарияланды. Алдағы уақытта Павлодар облысы бойынша қарарлас жаңбыр күтілуде. Қарғын суға қарсы күрес те күшейе түспек. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Дәулет Қошқарбаев, 24 KZ, Павлодар облысы.